тосын сый. Ресей әншісі Диана Гурцкая Астанадағы зағип балалармен кездесіп, оларға қуаныш сыйлады. Мерекелік шарада мүмкіндігі шектеулі балғындар өз өнерлерін ортаға салды. Бірі пианинода ойнаса, екіншісі әлемге танымал жұлдыздардың әндерін орындады. Балғындардың өнеріне тәнті болған әнші тіпті орнынан тұрып, олармен бірге ән салды. Мейірімді әншінің дауысын тура қасында тұрып тыңдаған талантты бозбала Диана, бұл сіз бе деп қайта-қайта әншінің қолынан ұстай берді. Жанары суалған әнші жігіт Гурцкаяны үлгі тұтады екен. Танымал әнші де бөбектердің көңілін қалдырмайын деді ме, бір емес бірнеше ән шырқап берді. Осылайша бір сағатқа жоспарланған мерекелік шара 2 сағаттан аса уақытқа созылды. Қазақ балаларының өнеріне тамсанған Диана Гурцкая оларды Белая трость фестиваліне шақырды. Бұл халықаралық байқау әншінің мүгедек балаларды қолдау мақсатында қолға алған жобалардың бірі.